Сәлем, сәлем, достар! Бүгін Асылым мен Достар. Асылым мен Аконя бүгін бешбармақ пісірейін деп жатыр. Екеуің қане, бешбармақ істеңдерші. Мен мындай алғым келіп тұр. Ай, мен мынандай қазір бешбармақ жасаймыз. Ей, екеуің не істеп жатсыңдар? Мен бургер жасап жатырмын. А, бургер. Пицца жасап жатырмын. Сен не жасап жатсың? Пицца. Пицца! Вау, қалай күшті! Аконя бургер, Жасми, кім? Асылым пицца істеп жатыр ғой. Қандай молодец өздері. Пиццаның үстіне не саласың, Асылым? Пиццаның ішіне не саласың? М? Колбаса қоясың ба? Иә. Ой, молодец. Сен ше, бургерге не саласың? Ал мен не жасаймын? Бургер ішінде не жасаймын? Огурцы, помидор, колбаса. Вау, білесің, иә, сен пиццаның ішіне не салу керек екенін. Сен не жасайсың? Бургер. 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 Сен де бургер жасайтын болып қалдың ба енді? Иә. Ал мен бургерді. Молодец. Қалай жаю керек екенін білесің, иә? Жайшы, қане, дұрыстап. Қазір мынаны беремін қазір. Бірге, бірге, бірге істеңдер. Мынаны беремін қазір, иә, мына әже болады. А, пиццаның үстіне не сеуіп жатсың, мынау не? Пицца жасап. Жоқ, мынау не? Үстінде ол. Сыр ма? Иә. Сыр сеуіп жатсың ба уже? Ай, молодец. Бургер мен сыр жасап жатырмын. А, бургер мен сыр? Молодец, Аконя бәрін біледі өзі. Мынау не үшін мынау? Міне, мыналар не үшін? Мынау қандай? Синий, иә? Мынау зеленый, иә? Ей, мынау көк. Көк. Ой, қазақша сөйлеу керек қой, иә, біздің де. Мынау көк, мынау қандай? Мынау жасыл. Ух ты! Қазір, қазір, қазір. Не андағы, Аконя? Домалақ істедім. Домалақ істедің ба? Молодец, Аконя. Сен не жасадың, айтшы маған? Асылым? Бургер. Бургер, иә? Мен де бургер. Сен де ма енді бургер? Бургер үстіне бірдеңе себесің бе? Емес, бургер жасап жатырмын. Бургер емес, бургер деп айту керек, иә? Ай, молодец. Не істеп жатсың, Аконя? Бургер әлі жасап жатырмын. Тамақ бургер жасаймын. Тамақ бургер жасайды Аконя, иә? Мен барлығына білем. Сен бәрін білесің ғой, жаным, жаным, бәрін білесің. Пицца, тамақ пісірем. Пицца деген тамақ пісіресің ба? Иә. Қалай жасайтынын білесің ба? Мен тағы сосын мен не жасаймын, пицца сосын. О, пицца? Ай, молодец, Аконя. Опа. О. Молодец, Аконя. Міне, кім келді? Мынау кім? Мынау кім? Ой, Жасөка келіп қалды. Жасөка, Жасөка, Жаны, Жаны, Жаны. Жасөка да бургер жасағысы келіп жатыр. Сиша. Сиша. Неге? Болмай ма, неге? Сен кішкентай, о, кішкентай. Кішкентай ма? Я. Ой, ой, О, ой. о, беті бүлдіреді. Білдіре ме бәрін? Иә. Ой, ой, ой. Ей, Тағы не жасаймыз? бөбеме. Кет. Мен Спасибо. Менде дел. Ей, ей, неде? На, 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 на. Қандай күшті. Дұрыстап, дұрыстап жайып жатсыңдар ма? Молодец. Қазір бұны біз пешке саламыз, достар. Бізбен бірге болыңдар. Пісіреміз, еще жейміз соны. Үлкен үлкен пицца болады. Мен пицца тасам, мен тамақ пицца тасам. Тамақ пицца, молодец, Ей, Асыл. Жасмин, түспе, мама айтты. Жасыл, а, Асконя да, Жасмин да істегісі келіп жатыр ғой. Е, Жасмин. Е, жаным, жаным. Е, а, бермей жатыр ма саған? Бианкаша. Қазір береді саған, Асыл. Да бермеші, да бермеш. Жылай бермеші. Каша, да берсең, бермей қоям. Түсіндің ба? Жылай берсең, бермей қояды екен Асылым саған. Мә, Асылымнан қорқамыз ғой біз. Бермесе білмейміз. Заса білмеймін. Ва, болып қалдыңдар ма? Енді духовкаға салайық па? Колбасасын салдыңдар ма? Мам, колбаса беріңдерші. Колбасасын ба? Сырын берейін ба? Я колбасаны же куча помидор. О, все, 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 қазір саламыз, бәрін жасаймыз, иә? Мам, мам, сүйкеді бес, ше, сосын сен маған да, маған да. Жоқ, қазір бәрін тағы да істейміз, пісіреміз. Достар, қазір бәрі дайын болғанда, мен сендерге дайын бургер мен Сосын қатай болады, иә? Чипсы, ой, бургер мен пиццаны көрсетемін. Біз бәріміз жейміз, иә? Күшті болады, күшті, тәтті болады. Сосын мен чипсы жасаймын. Иә, Аконя еще чипсы жасағысы келеді. Аконя қазір чипсы еще жасайды, иә, Аконя? Молодец. Пицца, чипсы жасам. Молодец, асылымдар жасайды, иә? Ай, молодцы. Все, достарға пока де. Пока.